туған жер, тағы келдім жатайын деп жайланып, кіндігімнен арқандаған қазығымды уайланып, бәр орнында амал қанша Уасыл әке сен жоқсың, бос орныңа қарай қамығамын қайғалып. Осы жерде қанша бабам көкке шығып көзілді, соларды ойлап қанша рет тауыстым мен төзімді. Әйтсе дағы сен өсірген, мен өсірген бес тәңірдей бес дала, сенсіз маған көшкен елдің жұртындай боп сезілді. Сен бар кезім бүгін енді болып кетті қол жетпейтін армандай. О дүние, айтқаннан қайтпай тұғын өлім деген заңғандай. Қарап қоям айналамды қоршап тұрған асқар таулардың, әлде бірін біреу келіп алып кетіп қалғандай. Қайран әке, өзің барда еш алаңсыз қарсы алушы ем әр таңды. Қанды қылыш алдынан да қажет ете бермеуші едім қалқанды. Енді бүгін аты ақсап құсы қашқан серідей жылап тұрмын бес саланың тауларына тіреп алып арқамды. Бірде маған тек алға жүр қарайламау артыңа, артқа қарау жанаспайды адамдықтың салтына. Сендік дүние сенікі емес, бәр артыңда қалады. Сондықтан да тірі күнде талпынып қал деген едің көкірегіңде зартына. Амал қанша өтті күндер отыратын ақылыңмен сусындап, бүгін енді сөзің ісің еске түсіп екі көзден жас боп шығар шым-шымдап. Сен кеткелі өзің тойға баптап мінер торжорық атың секілді, жылдар жылжып бара жатыр сауырынан су төгілмей сусылдап. Қандай мәнді қызық деді әкесі бар күндерім, алыс жақын қайда жүрсем мен өзіңмен біргедім. Осы күннің біргелерім білсем дағы, қайран менің әкешім, осы құрша ауырлығын ойламадым, білмедім. Сен ойласам өзегіме өшпейтін өрт жандырамын жанеке. Сағыныштан сардаланы запыранды зарғыламын жанеке. Сенсіз өткен күндерімнің айғыз салып кеткен жарасын айтыңызшы, кімге апарып таңдырамын жанеке.